кажется, с детьми важно говорить о изменении климата, потому что дети – это наше будущее, и только они могут повлиять на экологическое состояние целой планеты. Менің ойымша, біздің ғаламшарымызды сақтау үшін үлкендер, кішкентайлар деп бөлінбеу керек. Осы ғаламшарымызды сақтап қалу үшін біз барлығымыз бірге өзіміздің үлесімізді қосуымыз керек деп санаймын. Біз егер мектептерде экология сабағын қоссақ, климаттық өзгеруінің мәселесін шешу үшін бізге осы бүкіл адам халықтың, яғни әсіресе жас ұрпақтың экологиялық мәселенің барлық маңызын түсіну. Егер экология сабақ арқылы біз осы бүкіл халқымызға жауапкершілікті оята алсақ, онда біз де осы экологиялық проблеманы қолға алып, өзіміздің әлемізді, табиғатымызды сақтай аламыз. Мы уверены, что изменение климата – это вызов, на который нельзя отвечать в одиночку. Поэтому программа развития ООН уделяет особое внимание просвещению, экологическому образованию, развитию лидерских навыков детей и проектной работе среди школьников. Тема моего научного проекта – «Экобокс. Развитие климатически ответственного поведения у дошкольников. Экопривычки для малышей». Мной был разработан экобокс, в состав которого вошли икра по сортировку мусора, игрушки и салфетка, которые будут напоминать детям о природе, руководство по выращиванию фасоли с целью повышения уровня кислорода, календарь привычек, а также стикеры. Это мой проект «Система распознавания пожаров». Тут она распознает пожары в лесах и помогает егерям, лесникам быстрее распознавать пожары, чтобы предотвратить большие пожары, чтобы не распространялся пожар, чтобы сразу его в очаге потушить. Это очень помогает снизить выбросы СО2 и сохранить леса. Проект АХСУ – это умная бутылка для анализа и очистки воды в реальном времени, решающая глобальную проблему загрязнения воды. К сожалению, существующие решения либо дорогие, либо неэффективны. Поэтому я решил создать АХСУ, чтобы предоставить чистую воду доступно и за пару кликов. Я считаю, что каждый человек, особенно молодежь и школьники, способны менять этот мир к лучшему и оберегать нашу землю для нашего общего устойчивого будущего. Жалпы мына экологиялық климат па, табиғатты қорғау мәселелері ол барша адамзатқа ортақ міндет. Табиғатты қорғау екен, табиғат өзіміздің ортақ анамыз. Ал жас ұрпақты осы экологиялық тәрбиеге баулу ол өте маңызды, өйткені бұл жастар еліміздің келешек болашағы. Демек, экологиялық мәдениет пен құндылықтарды түсіне өскен жас тұлға ертең өскенде-ақ өздігінен табиғатты сақтауға, табиғатты қорғауға өзі бейімделіп тұрады. Осы зерттеушілік жұмысымен айналысып жүрген мұғалім ретінде мен оқушылардың зерттеушілік дағдысын өте күшті қалыптастырып келемін. Міне соның нәтижесінде оқушылар өте күшті мотивациямен қатысуға деген өздеріне деген сенімділігі жоғары артып, осы жобаны одан ары қарай дамытуға күшті атсалысып келе жатыр. Я думаю, что молодое поколение, которое мы воспитываем, будут главными деятелями по восстановлению экологических проблем.